Бағнұр деп аталатын Кеншілер қаласының орталық емханасында жасы 50-ден енді ғана асқан Ою есімді әйел төсек тартып жатыр. Уақыт неткен жүрдек еді. Моңғол елі астанасының іргесіндегі осы бір жаңа қалаға оны оқу бітіріп келіп, түтін түтіткеніне де міне биыл бақандай 27 жыл толыптау. Оюдың бүкіл өмірі осы қаламен сабақтас. Өмірлік жарымен де осында бас қосты. Ұлы мен қызы да жас қала Бағнұрмен бірге өсіп, жетіліп, бақыттарын тапты. Жолдамамен келіп, алғаш сәулет бөлімінде жобалаушы инженер болып қызметке тұрса, бүгінгі күні қала мэрінің бірдей бір орынбасары. Білімі мен білігінің арқасында зор құрметке бөленді. Қысқасы, Ою өте бақытты әйел. Жар таңдауында да қателеспеген. Күйеуі нағыз асыл жан. Әйел біткеннің армандайтын бір ер азаматы болса, дәл осы Оюдың жарындай ақ шығар. Сырттай қарағанда, Оюдың шынында да 4 құбыласы түгел дерсің. Бірақ қою қара қасының астындағы мөлдір қара көзінде тереңнен тартып тұнжыраған белгісіз бір мұң бардай көрінеді де тұрады. Мінезінің тұйықтығын, айналасына соншалықты ашылып сөйлей бермейтінін жұрт оның өте еңбекқорлығымен, жұмысбастылығымен байланыстырып жатады. Қызметте де, отбасында да еш жамандық атаулыны көрмеген, тұяғы бүтін тұлпар, қанаты бүтін сұңқар дерсің. Бүкіл өмірі тек қана сәттіліктен тұратын әйелде нендей мұң болушы еді, бақыттан ғана бас айналмаса. Айналасындағылар Оюды осылай ғана қабылдайды. Тек бірі ақын, бірі суретші жақын араласатын екі құрбысы ғана, сенің қос жанарыңда жан баласына айтылмаған терең бір жұмбақ сыр бар деп қоймайтын. Кейде қолқалап сұраса да сыр ашқан емес. Көріп кел болсаңдар, бал ашып біліп алмайсыңдар ма? Көңілімде еш құпия сыр жоқ дейтін. Біз шығармашылық иелеріміз, адамды көзінен танимыз деген кездерінде де, мен жай инженер емеспін, сәулетшімін. Мені қалай өнер адамы демейсіңдер? Үнем ойланып жүргендіктен сырт көзге солай көрінетін шығармын. Осылай десе де, кейде зілдей ауыр ойдың тұңғиық тереңіне батып кететіні рас. Басында менің ішкі сырымды жұрт жүзіме қарап оқи берем екен. Бірақ пәлен жыл бойы отасқан байым ештеңе демейді ғой. Аузын ашса жүрегі көрінетін күйеуінің еш бөтен ойы болмайтынын ол әрдайым сезеді. Соңғы бірер жылда тұла бойын меңдеген дерттің дауасын іздеп бармаған жері жоқ. Шет елдің неше түрлі емханалары мен талай білікті дәрігерлеріне қаралған. Шипа боларлықта ештеңе табылмайтынына көз жеткен, тікелей келген ажал екендігін де іші сезген. Алғашында қатты үрейленген, талай ұйқысыз түндерді өткізді. Өмірмен тым ерте мәңгілікке қоштасатынына налыды, қатты өкінді, күйеуін, балаларын, ет жақындарын, дос жарандарын қимай жылады, сықтады. Қазір бәрінен де суынып түңіліп кеткендей. Күн өткен сайын бұл дүниеден алыстап бара жатқандай. Енді оған бәрібір секілді. Уақыт озған сайын бұл өмірді жат көріп, ажалдың келіп алып кетуін ғана күтетіндей. Төсек тартып жатқан 2 айда ол өткен жарты ғасырлық өмірін жіпке тізіп көрмек болды. Бірақ ойын айналып келіп сол баяғы 79 жылды ғана шиырлай береді. Тек сол жылды ғана сағына сарғайып, еске алса ғана асқынып кеткен ауруын ұмытып, ерекше бір рахат сезімге бөленетіндей көрінеді де тұрады. Тіпті 33 жылдан кейін де дәл мұндай сезімде боламын деп кім ойлаған. Енді ойлап отырса, өмірінің көп уақыты қарбалас қызметпен, беймаза күйбің тірлікпен қас қағым сәтте зу етіп өтіп кеткен тәрізді. Ою бір отбасының жан дегенде жалғыз қызы.
Әке-шешесі бұдан да өзге ұл да, қыз да сүймеді. Теміржол саласында үлкен қызметтегі әкесі үй бетін көруі сирек. Анасы жалғыз қызының қамымен, үй шаруасымен ғана айналысқан жан еді. Ою бала кезінен молшылық көріп, ішкен алдында, ішпеген артында, үлдемен бүлдеге оранып дегендей еркелеп өссе де, тәрбиелі ақылды қыз боп бой жетті. Орта мектеп бітіретін жылы Оюдың әкесі өзге қызметке ауысты да, олар туып өскен Дархан қаласымен қоштасып, елдің қиыр шығысындағы Чойыр атты қалашыққа қоныс аударды. Бұл көш алғашында Оюға оңай тимеді. 10 жыл бойы тайғұлындай тебісіп бірге өскен құрбы-құрдастарынан алысқа кетіп, мүлдем бейтаныс ортаға тап болмақ. Орта мектептің соңғы сыныбының 2-ші тоқсаны басталғанда жаңа жерге табан тіреп отыр. Ендігі сыныптастары қандай балалар болады? Олармен таныс біліс боп, үйреніскенше қай заман деп жаңа мектептің табалдырығын аттағанша уайымдаған еді. Сынып жетекшісіне еріп кең кабинетке кірген. Сабақта отырған барлық оқушының көзі бір өзіне қадалғанда екі беті ду еткендей болғаны дәл қазіргідей ойға анық. Мұғалім нұсқаған партаға келіп жайғасқанда, толқындалған қап-қара шашты, жарасымды киінген, сымбатты ақ құба балаға көзі түсті. Екеуі бір сәт көз түйістіріп, бір-біріне сынай қарасып қалыпты. «Қадамың құтты болсын» деп жымиған баланың тартымды жүзі бір түрлі жылы ұшырап көрінгендей болды. «Рахмет» деді де жайғасты. Парталасы тәрбиелі, оқу үлгерімі де айтарлықтай, өз ақын дегендей тәуір бала болып шықты. Есімі тосындау естілгендей болды да жадында сақтай алмады. Қайталап сұраудан ұялды. Үзілісте ол ұлдармен бірге шығып кетті. Оюды сыныптас қыздары ортаға алып танысып білісіп жатыр. Бәрі де биязы мінезді ақ жарқын құрбылар болып шыққанына көңілі толды. Олармен тез тіл табысып кете аларына Оюдың көзі жеткендей болды. Таңертең сабаққа баруға үйінен шыққан. Мектепке дейін әжептәуір алыс. Бұл қалашықта қоғамдық көлік атаулы болмайды екен. Тас төселген жолмен тартып келе жатыр еді, артынан біреу жақындап келіп, қатарласа кетті. Жалт қараса кешегі парталасы. «Қайырлы таң, Ою». «Қайырлы таң, кешірші, атыңды ұмытып қалдым». Оқасы жоқ. Алғаш танысқан жұрттың бәрі сөйтеді. Аты Мейрамбек. «Ой, қандай қиын есім. Мяурумбик, дұрыс па?» «Жоқ, Мейрамбек. Тілің келмесе, жай ғана бек дей бер». «Жарайды, солай жеңіл екен. Бұл сонда қандай есім өзі?» «Қазақша ғой. Мен қазақпын». Солай ма? Ұқсамайсың ғой. Олар көк көз болушы еді ғой. Оның үстіне сен моңғолша тап-таза сөйлейсің. Дарханда қазақ көршілеріміз болды. Олар моңғолша мүлдем бөлек әуенмен сөйлейтін. Сен оларға ұқсамайсың. Мен өзіме ғана ұқсаймын. Екеуі қосылып күліп алғаны бар. Осылайша үйлерінің бір бағытта болуы да Оюды Мейрамбекпен жақындата түскендей болған. Аз ғана уақыт ішінде ол екеуі егіз қоздай жарасып достасып кеткен. Мейрамбектің үйі Оюдікінен біршама арырақ. Ол жерде қатарлас А сыныбында оқитын Чимек деген моңғол қыз бен Серхан деген қазақ бала екеуімен көршілес тұрады екен. Олармен де жақын танысқан Оюдың қуанышында шек болмады. Сабақтан соң төртеуі қатарласып мектептен бірге шығады, таңертең бірге барады. Әңгімелерде жарасып, өзара жақсы тіл табысады. Алғашқы қар жауған күні төртеуі жас балаша қуанып, қармен атысып, жаңа түскен ұлпамен бір-бірінің бетін жуып та ойнағандары бар. Өстіп жүріп, 90-ның қалай аяқталғанды білмей қалыпты. Бүкіл сынып болып келе жатқан жаңа жыл мейрамын қарсы алу кешіне қатысты. Би кешінің жүргізушісі парталасы Мейрамбек.
ән, би, музыка аспаптарында өнер көрсететін орындаушы оқушыларды таныстырғанда, кезекті би әуендерін ойнатарда да күй табақтағы ансамбль мен эстрада жұлдыздары туралы қысқаша мәлімет беріп, ерекше тартымды сөздермен дүйім жұртты елең еткізеді. Сөзінің соңын 4 жол өлеңмен өрнектеп аяқтайды. Барлық оқушы мәз-мейрам болып ду қол шапалақтайды, қоғадай жапырылып билейді. Парталасының шешендігі мен алғырлығына Ою да қатты тәнті болды. Топпен бірге билеп жүріп әлсін-әлсін көз тастап қояды. Бірде музыканың мұғалімімен әлденені сөйлесіп тұрғанын, енді бірде жастар комитетінің хатшысымен бірдемені ақылдасып жатқанын көреді. Бүгінгі кеште оны бейне бір нұрлы әлемге айналған періштедей елестетті. Кезекті рет бір оқушы ән салғаннан кейін кеш жүргізуші вальстың ақ танций түрін жариялай келе, бұл жолы бойжеткендерге қолайлы мүмкіндік беріледі. Өздерінің ең жақсы көретін бозбалаларыңды биге шақыруларға болады дегенді қосып қойды. Осы сәтті қалт жібермеймін деп шешкен Ою жүргізушіге қарай бет алған. Қырсыққанда дәл жақындай берген сол еді, Аяз атаның қасындағы Ақшақар 8-ші сыныпта оқитын сұңғақ бойлы бойжеткен Мейрамбекті іліп әкете қалғаны. Сол жерде тұрған жастар комитетінің хатшысы жігіт Оюды өзін биге шақырды деп ойласа керек, қолын созды да вальске үйіріп әкетті. Би арасында маған көрсеткен құрметің үшін қаладан жаңа келген сұлу қарындасым саған рахмет деп қояды әлгі хатшы жігіт. Парталасын көздеп барып, кездейсоқ ұрынғанын ол қайдан білсін. Қызық болғанда, кейін өзінен бақандай 6 жас үлкен әлгі хатшы жігіт жатып кеп қырыңдап, азар да безер болып зорға құтылғаны бар. Хатшымен билей жүріп, Мейрамбек жаққа қараумен болды. Ақшақар 2 қолын оның иығынан асыра жаздап, тіпті мойнын орап алардай құшақтап алған. Баяу ғана тербеліп, үздіксіз бірдемелер айтып жатыр. Мейрамбек әдеттегі байсалды қалпынан айнымаған күйі ақырын ғана бас изеп қояды. Мейрамбектің ішкі ойын біліп болмайсың. Барлық достарымен бірдей қарым-қатынас жасайды. Ешкімді бір-бірінен артық кем санамайтын секілді көрінеді. Мінезі ашық жарқын сияқты болғанымен, сөзінен, жүзінен ештеңені оқып біле алмайсың. Тұла бойы шешілмейтін бір жұмбақ. Ою оның өзін ұнататынын сезеді. Бірақ сүйе ме, сүймей ме дегенге келгенде басы қатады. Сүйеді дейін десе, ол Ойымен ғана емес, өзге құрбыларының бәрімен қарым-қатынасы бірдей сияқты көрінеді. Сүймейді дейін десе, өзіне деген әлдебір жылылықты сезгендей болады. Кейде мен осы босқа дәмеленіп жүрген жоқпын ба, оның алыста тұратын сүйіктісі бар шығар, деп те күдіктеніп қояды. Сөйтсе де, оны өзінен басқаға тағы қимайды. Ою үшін вальстың музыкасы тым ұзаққа созылғандай, небәрі 3-4 минуттың өзі ай жылдарға ұласып кеткендей көрінді. Тез аяқталса екен деп асыққан сайын жалғаса беретіндей. Оның үстіне Мейрамбекті биге шақырамын деп барғанда, ана бір Ақшақардың алдын орап кеткені, өзінің 2 ортада қайдағы бір хатшысымақ кәрі жігітпен кездейсоқ жұптасып қалғанына қапаланды. Таусылмастай көрінген музыкада бітті. Ою сол маңнан ұзамай Мейрамбекке жақынырақ барып тұрып алды. Кезекті орындаушыны жариялаған соң Мейрамбек те Оюдың қасына келді. Көңіл күй қалай, Ою? Онша емес. Сені ақ тансыға шақыруға келіп едім, Ақшақармен бірге қашып кеттің, деп бұртия қалды. Жүр ендіше, өзім ақ шақырайын. Махаббат лирикасын тамылжыта шырқаған отандық әншінің әсем әуезді әніне ырғала билеп жүр. Осы әуен аяқталмаса екен деп тіледі. Өмір бойы құшағында болсам деп армандады. Біртіндеп жақындай берді. Ыстық демін сезгенде тұла бойы балқып кеткендей болды. Мейрамбектің жүзіне қараса, сол баяғы маңғаз кейіпімен бейтараптау ғана жымиып қояды.
әжептәуір ұзақ ән секілді еді, тым тез аяқталып кеткендей сезілді. Одан кейін де екеуі бірнеше рет жұптасып келеді. Ою сол кездегі ерекше сезімін дәл қазір де бастан кешкендей болғанда еріксіз күлімсіреді. Езу тарттыңыз ғой, денсаулығыңыз жақсарған шығар деп үн қатқан ұлының даусы естілгенде ғана есін жиғандай болды. Келіні мен ұлын әлде қашан кетіп қалды деп ойлаған еді. Олар палатада әлі отыр екен. Екеуің қайта беріңдер, мен жақсымын, немерелеріме қараңдар. Біріміз қалайық, түнде жалғыз қалай, ештеңе етпейді. Әлгінде әкелеріңді де қайтарып жібердім. Ол да қалғысы келіп еді. Мұнда мейір бикелер бар ғой. Мені олай-болай болып кетеді дейсіңдер ме? Еш алаңдамаңдар. Жоға, ол не дегеніңіз? Ұлы мен келіні кеткен соң тағы да ойға шомды. Оңаша жатып қана осылай Мейрамбекпен бірге өткен күндерін еске алудан өзге ешбір қызық дүние қалмағандай. Осыншама жылдардан кейін соңғы кезде оны неге еске ала беретініне өз де аң-таң. Неге дені сау, денесі ширақ кезінде оны шарқ ұрып іздемеді? Осыдан 20 жыл бұрын оның тарихи отанына кетіп қалды дегенді естіген. Мына тұрған Алматы жерін түбі емес қой. Сыныптас досымды іздеп келдім десе, ешкім де оны сөге жамандамас еді ғой. Бұл өмірге бір разы жан болса, ою ғана шығар. Отбасы, бала шағамен қатар қызметтің де қызығын бір кісідей көрді. Енді өлім аузында жатқан шағында өмірінің ең бір қымбат сәті жарқ етіп қана жырақта қалған 18 жасы ғана іспетті сезіле береді. Жанына жақын естелігі де қуаныш сезім сыйлайтын да сол бір жыл. Төсек тартып жатқанда бұл да бір көңілге медеу әрі құпиясы мол жұмбақ әлем. Сонымен мектеп кештігінен екеуі бірге шығады. Ертеңнен бастап 10 күндік қысқы демалыс. Ою таңғы пойызбен жолға шықпақшы. Туған қаласындағы нағашы жұрты анасы екеуінің келіп қайтуын өтініпті. Бек, сен осында боласың ба? Мен ертең кешкі пойызбен шығамын. Қайда барасың? Үйіме, әке-шешеме, бауырларыма. Олар мені сағынған шығар. Сенің үйің осында емес пе? Жоға, бұл Әкпен мен жездемнің үйі ғой. Мен Шойырдан 100-ден астам шақырым жердегі шахтерлер ауылынан боламын ғой. Ол жерде 10 жылдық мектеп жоқ. Сосын осында келіп оқып жатқан жайым бар. Солай ма? Мен сені өзім секілді бір үйдің жалғызы шығар деп ойлаушы едім. Нешеусіңдер сонда? 9-біз, мен екіншісімін, бірақ ұлдың тұңғышы боламын. Қандай тамаша, көп балалы отбасыларға қатты қызығамын деп ою ауыр күрсінді. Жаңа жыл қарсаңындағы қарбалас күн. Қапалақтап қар жауғанымен күн тымырсық, бетті қаритындай қатты аязда жоқ. Түрлі тақырыптағы әңгімеге тартып, баяу ғана аяңдап келе жатса да, үйінің маңына әлде қашан келіп қалыпты. Бірақ ою кіруге асықпады. Жақындай келе тұра қалып сөзге тартып, әңгіме дүкен құрғысы келеді. Бектің де асығатындай ештеңесі көрінбейді. Әңгімелері жарасатыны соншалық бір тақырыптан келесіге өтеді де сағызша созылып, өзінен өзі өрбітіп кете береді. Шешесі үйінен шығып, оюды 2 рет шақырды. Қазір дейді де асықпай әңгімелесіп тұра береді. Тіпті таң атқанша, пойызға шыққанша тұра берер еді, бірақ 3-ші рет шақырғанда анасынан бір, қасындағы Бектен 2 ұялып, амалдың жоқтығынан ғана қоштасты. Бұрын демалыстың созыла түскенін қалаушы еді, енді тезірек Шойырға жетсем деп асығады. Жатса да, тұрса да Мейрамбек есінен кетпейді. Оның айтқан әр сөзін жіпке тізгендей ғып, ой елегінен өткізеді. Астарынан өзіне деген махаббат сезімінің ізін көргісі келеді. Бірақ үміт артарлықта ештеңенің ұшығы шықпайды. Ол да мені өлердей сағынып жүрме, әлде есіне де алмай ма екен?
Демалыстан қайтып барғанда мені көре сала, ойым менің сені қатты сағындым, саған өлердей ғашықпын десе ғой деп армандайды. Оның айтқан әрбір сөзі көкейінде сайрап тұр. Тіпті жатталып қалғандай ма, қалай? Пойызда келе жатып, оның айтқан әлде бір әзілі есіне түсіп кеткенде тоқтаусыз бір күлгені бар. Маңайындағы жолаушылар таңдана қарасып, анасы тіпті шошып кетті. Саған бірдеңе жабысты ма? Не болды, жаным? Жоға, анашым, жай әншейін бір күлкілі оқиға есіме түсіп кетіп, сонымен Чойырға да келіп жетті. Әкесінің шофері күтіп алып үйіне жеткізген. Алыс жолдан келсе де шаршамаған секілді өзін сергек сезінді. Әке шешесіне кешкі ас дайындап зыр жүгіріп жүр. Қызының үйге келген соң қабағы ашылып, арасында әндетіп көңілді жүргеніне анасы да қуанып қалды. 10 күндік демалысында пойыздағы тәулікке таяу сапарда да дәл мұндай көңілді көрінбеген еді. Үнемі ойға шомып, томаға тұйық томсырайып келген болатын. Енді қуаныштан ажары бал-бұл жайнады. Бұл қылығын анасы жақсылықтың нышанына балады. Ойы үшін қазірдің өзінде Мейрамбекпен бір ауамен тыныстап отырғаны, ертең онымен жүздесетінінен асқан қуаныш жоқ еді. Түннің бір уағына дейін ұйқысы келмеді. Таңертеңгі кездесуін, бір партада қатар отыратынын ойлағанда жүрегі тынымсыз соғып, кеудесін әлде бір қуаныш кернегендей болады. Таңертең алдын ала келіскендей-ақ екеуі аулада ұшыраса кетті. Ойы әй-шәй жоқ, құшағына барып күмп етті. Мұндайды күтпеген Мейрамбек алғашқыда сасып қалғанымен қызды қапсыра құшақтай алды. Сені қатты сағындым, Бек, өте жақсы көремін сені. Мейрамбектен күткен сөзінің өз аузынан қалай шығып кеткенін аңғарғанда қатты ыңғайсызданып та қалды. Жігіттің жүзіне қараса, Бек сол баяғы жұмбақ жымиысымен түк болмағандай қарап тұр. Мектепте әдеттегі тірлік. Демалыс бойы бір-бірін көрмеген құрбылар у-шу боп табысып, емен жарқын әңгіме дүкен құрып дегендей әні міне дегенше сабақта өте шықты. Кешкісін бүкіл сынып болып, бәрі жаңадан келген бір фильмді тамашалау үшін кинотеатрға барды. Кино бітер-біткенше бір-бірінің ыстық алақанын қысып отырып, жүрек үлпілдерін тұла бойлармен сезінгендей болды. Фильмде махаббат лирикасы тақырыбы бойынша жасалған әсерлі туынды болып шықты. Бәрінен бұрын Бектің де өзін сүйетіндігіне көз жеткізуі ойы үшін баға жетпес зор қуаныш еді. Оның ыстық құшағына еніп, алғаш рет сүйгізген сол бір қыстың кешін дәл бүгін болғандай-ақ еске алды. Бір-бірін көре сала ұнатып, екеуінің де жүрегінде махаббат оты лаулап жанғанын сол күні білісіп, сырларын ақтарысқан болатын. Сыныптас достары, бүкіл мектеп, тіпті мұғалімдерінің өзі екеуінің егіз жүрекпен жұптасқанын біліп болған. Екеуінің бір-біріне лайық жандар деп есептегендіктен оған таңданғандай ешкім болмады. Көктеммен бірге мектеп бітірудің, оқуға түсудің қам-қарекеті басталған. Барлық пәнге қамшы салдырмайтын ойы математикаға осалдау Бекті алға сүйреумен болды. Әке-шешесі әлде бір жаққа кеткен күні екеуі түннің бір уағына дейін ойудың үйінде отырып емтиханға дайындалды. Ойу арасында дәмді етіп тамақ пісіріп, екеуі бірге отырып тамақтанды. Бек оның өте шебер аспаз екенін мақтады. Өмір бойы сенің тамағыңды істеп, осылай бір дастархан басында отырсам, еш арманым болмас еді, деді ойу. Иә, ол енді екеуміз үшін қол жетпес арман емес қой. Түн ортасы ауғанда Бек кетуге қамданған. Ойу оны жібермеді. Мен жалғыз қорқамын, сен қасымда болады ғой деп күндіз Чемекке де айтпаған едім. Қонып кет. Шам сөндіріліп, екеуі құшақтасып қатарласа жатқан. Армансыз аймаласып сүйісті, бірақ Бек оған тиіспеді. Шексіз құштарлығы мен құрық демеген асау атша тулаған сезімді ақылмен тұсаулап шектеп қойғанына өзі де таңданған болар.
Бір-бірін тасқып құшақтаған күйі таң бозарып ата бастағанда екеуі де сілейе қатып ұйықтап қалыпты. Неткен адал да таза пәк махаббат еді. Ою сол бір сәтті әлі күнге дейін өкіне еске алады. Балалық екен ғой екеуінікі де. Дегенмен ол да шынымен адалдықтың, тазалықтың белгісі ме екен? Өзі қатарлы талай құрбыларының әңгімесінен естігені бар еді. Жігіттер ләззат сезімге батып, қыздардың балалық шағын ұрлаған соң ізім ғайып жоғалады деп. Бек олардай болмады. Шын жақсы көрсе де құшағында бәріне даяр, қандай қадамға барса да көнуге ынтазар сұлу арумен тар төсекте құшақтасып жатса да тиіспеді, әдептен озбады. Мұндай әдеттен тыс әдептіліктің сырын Ою кейін білген еді. Мейрамбек неше жерден жақсы көрсе де Оюды өмірлік жар ете алмайтынын білген екен. Өйткені өз ұлтының салт санасы мен дініне берік әке-шешесі тұңғыш ұлының қалқа қызымен тұрмыс құруына ешқашан жол бермейтіндей еді. Ес білгелі құлағына құйып келе жатқаны да осы болса не шара. Егер қалқаның қызымен үйленсең, маңайымды баспайсың деген екі сөйлемейтін бір беткей әкесінің айтқаны Мейрамбек үшін бұлжымайтын заң болса керек. Сондықтан да Оюдың тұнығын лайлап алып, кейін онымен үйленбей кетуді қылмыс санағанын ашық айтуға сол бетте батылы бармаған. Өзі де жақсы көретіндіктен тағы қимаған да шығар. Өстіп жүргенде екеуінің қарым-қатынасының сыныптас достарының шеңберінен асып кеткендігін Оюдың шешесі де білген. Ұлты бөлек, діні жат жанмен үйленуге ол кісі де үзілді-кесілді қарсы боп шықты. Ал Оюдың әкесі қызына жақтасты. Кімді қаласа соны таңдасын дегендей сыңай танытты. Шешесі алған бетінен қайтпады. Екеуін қатар отырғызып қойып, екеуіңде әлі жассыңдар, өмір алда, саған қазақтың бір қызы, саған қалқаның бір жігіті табылады. Жай ғана сыныптас болып қала беріңдер деп талай рет айтты. Ою көнбейтінін үзілді-кесілді айтып салды. Керек десеңіз, биыл мектеп бітіреміз. Күзде екеуміз де Мәскеуге барып университетте оқимыз. Сол жақта үйленеміз. 5-6 жылдан кейін балалы шағалы болып елге оралсақ, бізге ештеңе істей алмайсыңдар. Ою расымен де сондай ойда болды. Ал Мейрамбек үлкендердің алдына келгенде бір түрлі күмілжіп кібіртіктей береді. Мұның не десе, Оюжан, несіне асығамыз, бәрін уақыт көрсетеді ғой деп тайсақтайды. Мұнысына ит-жыны келген Ою онымен бір ай бойы сөйлеспей қойғаны бар. Мейрамбекте қырсыққан пәле екен, артқы партаға ауысты да сабақ тараған соң ұлдармен бірге қайтатын болып қақиып жүріп алды. Ақыры оны татуласуға Оюдың өзі шақыруға мәжбүр болды. Емтихандар аяқталып мектеп бітірген. Енді жоғары оқу орнына құжат тапсыру үшін үздік оқитын түлектердің бәрі аймақ орталығы Шант қаласына келген. Ою мен Мейрамбектің келіп тоқтаған үйлері бір кіреберісте көршілес болып шықты. Әр түлек 3 пәннен емтихан тапсырып, белгіленген межеге жетсе, қалаған мамандығы бойынша Ұлан-Батырға, Мәскеуге, Иркутскідегі университеттерге жолдама алады. Алғашқы емтиханнан екеуі де сәтті өткен. Одан сүрінген ұлдарды дереу әскерге әкетіп, қыздарға ауыл шаруашылығына, өнеркәсіп орындарына жолдама беріліп, жұмыс берушілері сол сәтте жинап әкетіп жатты. Мейрамбек Ою секілді жоғары оқу орындарына үміткер болып, сәтті қадам жасағандар армияға және еңбек майданына жолдама алған сыныптас достарын шығарып салумен жүрді. Балалық шақтарын бірге өткізген мектептес, сыныптас дос құрбылар бір-бірін қимай жыласып, сықтасып, айырылысып жатты. Емтиханнан тыс кездерде Ою мен Мейрамбек күні бойы бірде теміржол вокзалына, енді бірде автобекетке барып, дос құрбылармен қимастықпен қоштасады. Кешкісін аулаға шығып, түннің бір уағына дейін қаланың саябағында бірге серуендеумен жүріп, қабылдау емтихандарында аяқтады.
ою сәулетші мамандығы бойынша Мәскеуге, ал Мейрамбек кинорежиссерлікке оқу үшін Улан-Батырға жолдама алды. Қуаныштары қойындарына сыймаған қос ғашықты осы жолдамалар шын мәнінде екі жаққа айырып жіберді. Ауылына одан бір күн бұрын қайтқан Бекті қала вокзалынан қимай-қимай қоштасып шығарып салғаннан кейін қайтып көрген жоқ. Бірнеше рет хат жазған. Онысы Бектің қолына тиді ме, тимеді ме одан да бейхабар. Мәскеуде бір жылдық тілдік дайындықтан өткен соң ою жазғы каникулда елге оралған. Туған ошағына оралып, әке-шешесімен қауышқан. Бірер аптадан кейін шахтерлер ауылына жол тартты. Алып ұшып жеткенде жер сипап қалғандай күй кешті. Мейрамбектің үйі 2 апта бұрын елдің солтүстігіндегі өзге қалаға көшіп кеткенін Чимек пен Серханнан естіді. Мейрамбекпен бір институтта оқитын Чимекпен 3 күн бойы әңгіме дүкен құрып, алғашқы махаббаты жайында сыр шертті. Оның жай-күйінен хабардар болып, шері тарқағандай болды. Қызығы мен қуанышы таусылмайтын студенттік жылдарда бәйге атындай шауып өте шыққан. Мектепте қатарлас оқығандар мен сыныптастармен жолыққанда ғана Мейрамбек жайында бір хабар еститін. Оның өз ұлтынан қыз алып, тұрмыс құрғанын естігенде оңашада отырып, ағыл-тегіл жыласа да, бақытты болуына ғана тілектес болды. Кейін елден бір жолата кетіп, тарихи отаны Қазақстанға қоныс аударғанында естіген. Оның енді өзін ешқашан іздеп келмейтінін, екеуінің жолы әлдеқашан екі жаққа айырылғанын білген соң әбден күдер үзген. Өзін құлай сүйген, соңғы 3 жыл бойы қыр соңынан қалмаған қалқа жігітімен некелескен. Бек түсірген фильмдердің бірінде қалдырмай көретін. Кинодан оның жүзін көрмесе де, режиссер деген сөзден кейін жазылып тұрған есімнің өзі көңіліне ерекше жылы сезім ұялатушы еді. Кейіпкерлер арасынан да өзін іздейтіні де бар. Соңғы 20 жылда мүлде хабарсыз кетті. Құрбыларының айтуларына қарағанда, ол сол кеткенне мол кеткен. Күні бүгінге дейін елге ат ізін салмапты. Қазіргі күйі мынау. Өлім аузына жақын келіп тұрса да, балғын балалық шағында сол бір жылы тағдырдың жазуымен қауышып, өлердей сүйсе де, балдай шырын дәмін тату маңдайына жазылмаған алғашқы махаббатын сағына сарғаюмен еске жатқаны. Кеше ғана ол Улан-Батырдағы құрбысы Чимекті шақыртқан. Ол ертелеп шығып, қазіргі сәтте Бағнұрға келіп жеткенін, 10-20 минутта емханада болатынын хабарлаған. Өзін бір түрлі сергек сезінген соң, дәрігердің қарсылығына қарамастан басын көтеріп орнынан тұрды. Чимек екеуі шұрқырасып табысқан. Құрбысы ауыз жаппай айтып жатыр. Бектің Алматыда тұратынын, бір киностудияда режиссер екендігін, әлеуметтік желідегі парақшасын тауып, чатына хат қалдырғанын, бірақ әлі жауап болмағанын айта келе, кино түсірумен қарбалас болып жүрген шығар. Жауап болысымен сенімен дереу байланыстырамын. Телефон нөміріңді де, скайпыңды да беремін, деді. Қатты толқып, көзіне жас алған ою орнынан тұра бере сылқ етіп құлап түсті. Чимек жалма-жан басын сүйіп, жан ұшыра дәрігерді шақырды. Ою, саған не болды? Бек, менің мәңгі деуге шамасы зорға келген ою ақырғы рет ауыр күрсінді де, мың торлаған қос жанарын мәңгілікке жұмып, соңғы демін үзді.